Сәлем, кішкентай достар! Бүгін біз сендермен бірге жануарлармен танысамыз. Дайын болсаңдар, бастайық. Бұл жануар маймыл. Маймыл, маймыл. Маймылды қай жерге қоямыз? Мына жерге ме? Жоқ. Мына жерге ме? Жоқ. Мына жерге ме? Ал бұл жануардың аты арыстан. Арыстан. Арыстанды қай жерге қоямыз? Мына жерге ме? Жоқ. Әлде мына жерге ме? Жоқ. Мына жерге қоямыз. Иә, бұл арыстан. Келесі жануарымыз сусиыр. Қайталайық: сусиыр. Сусиырдың орнын көрсетші. Дұрыс, сусиырды мына жерге қоямыз. Ал бұл жануардың атын білесің бе? Бұл піл. Піл. Тағы бір рет: піл. Жарайсың. Пілді өз орнына қояйық. Жоқ, жоқ. Дұрыс, бұл піл. Ал бұл жануар кенгуру. Кенгуру. Дұрыс емес. Жоқ. Иә, дұрыс. Келесі жануарымыз зебра. Зебра. Зебраны өз орнына қояйық. Жоқ, жоқ. Дұрыс. Ал бұл жануардың аты жолбарыс. Қайталайық: жолбарыс. Жолбарыс. Жолбарыстың орны осы жер ме? Жоқ. Әлде осы жер ме? Жоқ. Жолбарыстың орны осында. Дұрыс. Келесі жануарымыз мүйіз тұмсық. Мүйіз тұмсық. Тағы бір рет қайтала: мүйіз тұмсық. Жарайсың. Оның орнын табуға көмектесші. Дұрыс айтасың. Бұл жануардың аты киік. Киік. Тағы бір рет қайталаймыз: киік. Дұрыс. Киікті орнына қояйық. Жоқ, жоқ. Дұрыс. Ал бұл жануар керік. Керік. Керіктің орнын көрсетші. Дұрыс. Келесі жануарымыз бақа. Бақа. Сен айтып көрші: бақа. Бақаның орны осында. Барлығын бірге қайталап шығайық, досым. Маймыл, маймыл. Керік, керік. Арыстан, арыстан. Киік, киік. Зебра, зебра. Кенгуру, кенгуру. Жолбарыс, жолбарыс. Піл, піл. Мүйіз тұмсық, мүйіз тұмсық. Бақа, бақа. Сусиыр, сусиыр. Келесі кездескенше, кішкентай досым! Парақшаға жазылуды ұмытпа.